екеуі қазір жалғасы не болатынын көргілерің келсе, Олжас пен Шынарды ортаға шақырады. Келіңдер. Отыру керек болған. Екеуіңіз бір орындыққа таласып қалдыңыздар ма? Жағына ғана не болды? Тұр, мен отырамын дейсің ба? Иә, енді дұрыс қой, мен орным ғой. Сен неге Шынардың орнына отырып отырсың? Жоқ, қыздар, сен үміткер болып келдің ғой, шындыққа тура қарсайшы. Мен үміткер болып қашан келдім? Қазір сарапшысың, сен ол жерге отыруға құқың жоқ. Жоқ, Жаңылхан, бұл жерде негізі Олжас енді еркек болып қызға орным емес, ештеңе жоқ деп ойлаймын. Кім үміткер болып Олжас мен сөзімді аяқтайыншы, өтініш. Олжас, сен бұл жерде жасап отырған қылығың тебя не привлекает? Ол наоборот, сен андай отталкивающий зат жасап жатсың. Жоқ, негізі сендер Олжас жоқ, Диар сияқты өз сезімін білдіріп шақыртып алса. Жаңылхан, Шынар үшін мына жерде екі қатысушы қатарымен соғысқа шығып кәдімгі төбелесе жаздап, ойбай деп, мен сен жүрегін жаулайым деп ол жасайды ғой. Шынар үміткер болған жоқ қой. Жоқ. Иә. Мен сол үшін бұл орындыққа отырмаймын. Жоқ, жалпы мен айта кетейінші. Негізі осы уақытқа дейін мына жақтан есіктен шыққан кезде жоқ, Шах мырза, мен орын бере алмаймын. Орын бермейсіз ба? Орын менікі. Не деген жастар қазір? Жоқ, Шах мырза. Әйелдер мен зейнеткерлерге орын беру керек қой негізі. Шақ мырза. Екіқабат әйелдерге. Екіқабат емес қой енді. Зейнеткер де емес. Бірақ Шақ мырза, жалпы негізі мына есіктен кірген кезде всегда осы орынға отырады ғой, мен осы орында отырамын. Айтып жатсыздар ғой енді, еркек деген орын беру керек деп, еркек емес болғаннан кейін білмей отыр ғой, отыра берсін сол жерде. Жоқ, жалпы. Жоқ, неге сендер еркекке келген кезде тесесіңдер? Енді неғып деп отыр енді қазір? Бір ауыз орнынан тұрып орын бересіз болады ғой, не бір жерден түсіп қалама, сенің неңді көтеріп отырсың? Сендер бір бұлақтың жобасын, шарттарын білмейсіңдер ау деймін, кім қатысушы, кім үміткер? Олжас қатысушы ма, қатысушы? Егер Диар сияқты сырттан шақырып мен осы қыз шақырамын деп кесе, сендерде де орындар ғой, осы жерде сен анау Нұрлан мында отырды ғой, болды ма ондай күндер? Ол Нұрлан тек бірдеңе болса маған қазір әділет десем тағы аузың жабасың, түсіндің ма? Әкім өзі орында тұр, әділет екеуміз де қоя сал, мен қатысушымын, қатысушы болып отырдым. Жоқ, мәселе ғой, мен мысалға темадан ауқып кетіп әділет туралы тисе аламын негізінде, сол себепті тынышыңа отыр. Қатысушы болып үміткер орындығында отырған едің ғой. Бірақ мен негізі өзім айттым, давай үміткер отыра бер, яғни шындыққа тура қарайық та, мен үміткермін деген кезде Нұрлан жеңістік бермей, мен үміткерлердің орындығына отырамын деп отырып алды. Қызықсың, Шынар, сен не қылдың? 3-4 кездесуден кейін енді оянасың ба? Добрый утро. Мен отырмаймын орындыққа. Қызықсың, алдынан бері 40 рет осы жерге шығып, хикаяларыңды айтып алып, енді не қылдың? Отырмайын деп отырсың? Ұрыспағаннан кейін отырмайын деп отырсың ба? Жоқ, мен отырмаймын ол орындыққа. Тұрып орын берсе ғана отырамын, болды. Алдынан бері неге оянбадың? Неге қазір оянып тұрсың? Алдынан бері айтпайсың ба? Келген кезде мен мына жаққа отырамын, болды деп. Мен бұл жерде Олжастан да үміткер болып келдім ба? Ол өз сезімін білдірді, сол үшін мен ол орынға отырдым. Шынар, а мына жаққа Дастан келіп отырса, ана жаққа отырар ма едің? Сол нәрсені негізі мен де айтайын дегем, по идее. Сол Дастан егер осы орындыққа отыратын болса, сол кезде отырарсың деп қатысушылыққа. Ал оған дейін мен отырмаймын. Олжастың бойынан қатындың мінезін көремін мен. Мен досыңда бойынан қатындық мінез жоқ. Бірақ бұл жерде Олжастыққа бір білмеймін, санасу қатынның тірлігі қана болады ғой. Әйел адамдар бір бірімен салғыласып солай отырады ғой. Дәл сол тірлігін иә, біздің бойымызда Жаннұр, Жаңылхан қыздық жаңағы мінезі жоқ, мінезіміз жоқ. Бұларда еркектік мінез жоқ болып тұр ғой енді дене бойларында. Сен өзің қадам жасадың ба, өзің орын бересің, бір жерің түсіп қала ма, айтшы. Алдында мында отырып алып Ұлжанның тақырыбында да ойбай мен төпештеп ұрды дедің, отырып алып ерекше үміткер келсе қазір мен қабылдаймын деп айттың, өзің не істеп отқаныңды білесің ба, жоқ па? Сенің ауызыңа келетін ойы бар екенін тағы айтты мысалға. Мен Олжасқа айтқым келді, Олжас, сенің қатысушылардың сөздері, Шынардың сөзі басқа сөздер керек емес, сен өзіңді қалай істегің келіп тұр? Қатысушылар орнына отырғың келіп тұр ма? Отыр да. Вот, мен де қатысушылар орнына отырғым келіп тұр, мен де өзімдікін істеймін. Енді Жаңылханның құлы айтқанын тыңдайды, енді Жаңылханның құлы тыңдамағанда не істейді енді? Жаңылхан қыздарды сыйламайды, сол себепті түсіндің ба? Осылай сен қорғаған сайын еркектер сыйламай өтеді. Енді Олжас құлдарының бірі ғой, Жаңылхан сол үшін айтқанын тыңдайды, құлы болып отыра бер. Жоқ, Жаңылхан, сен негізі артып кетіп жатсың. По идее негізі қатын сияқты деген сенің бұрынғы күйеуің айтылу керек, дұрыс па? Неге
бұрынғы күйеуім жоқ қой. Сенің бұрынғы күйеуімді мен. Жоқ, мен алдында бір интернет желісінен қарап қалған бұл. Жоқ, сен өзіңнің бұрынғы өміріңді реттеп ал, хорошо? Одан кейін маған әңгіме айтасың. Сен менің бұрынғы күйеуімнен де артық кеткен қатынсың, білесің ба? Одан кейін маған әңгіме айт, махмұт. Вот сен айтып тұрсың, мен күйеуімді ақыры араласып тұрып кетсе, сен одан да асып кеткен қатынсың. Бір-біріңді тұра тұршы. Сен танымайтын адам жайлы қалай бірдеме айтуың мүмкін осылай? Жоқ, жалпы өзі айтылған нәрсе эфирде халықтың ойында. Кім не десе де, сен танисың бұл кісіні? Жоқ, мына жерде бір айтып жіберейінші, Шақ мырза. Жалпы өткен жолы мен бұл жерден жанрды қорғағым келіп тұр. Өткенде менің жекеме өткен кезде айтқан болатынмын, жекеге өтпейік деп. Олжас, сен мына жерде өзіңді осы орында отырып қалу үшін біреудің өткен өміріне тиісіп жатсың да, сенде факты жоқ. Иә, оны барлық жалғыз сен емес, мынарда отқан 19 миллион халықтың алдында жанрдың өзі айтып, одан кейін ол талқыланып болып, біраз уақыт өткеннен кейін TikTok желісінде талқыланып кеткен әңгімені сен мынарда қатын өсек қылып қайтадан айтып отырсың оны. Және бұл жерде Марғұлан, қарашы, мысалы жанрға бірдеме айтып отырса бір жөн ғой. Жанр емес, үшінші бір адамға бірдеме айтып отырсың. Бірақ оның өткен өмірі, бауырым, оны сен қозғауға проблем жоқ. Жалпы менің де өткен өмірімді солай қозғамай ақ қойсын деген нәрсені айтқан болатын. Жоқ, а сен мынандай дүниеден кәдімгі неде күдіктенбейсің бе? Мысалы қарашы, жанрдың бұрынғы күйеуі, ей тұра тұр Олжас, мен сенімен тіпті таныс та емеспін, мен сенімен бір тіпті бет көрісіп бір көшеде, а мына Олжас па деп көріспегенмін, сен қалай мені қатын деп атадың деп ертең кәдімгі бүкіл шаруаларын тастап жағаңа жармасса, не бетіңді айтасың? Жоқ, жалпы негізі ол ол нәрсені егер болмаған, бұрынғы әйелің жанды сөйтіп айтқан, ол менің әйелім не айтып жатқанында сенің не шаруаң бар, сен мен жайлы сөйтіп айтып отырсың десе, не жауабыңды бересің? Айтшы. Сен еркек болып жүре берші, өтініш. Болып менімен санасып отқаннан кейін қатын демегенде не қыламын енді? Білмеймін, мен маған өз басыма Олжас почему то түрме қатын сияқты болып көрінеді. Өткен істеген іс-әрекеттері бір еркектің іс-әрекетіне мүлдем ұқсамайды, мүлдем қызды сыйламайды. Қашан көрдіңдер Шынарды бір қыз құсап сыйлап көтерген? Мен ешқашан көрмегенмін. Және де мен күйеуім туралы айтуыңа сенің мүлдем қақы жоқ. Мүлдем ол сенің күйеуің жайлы бірдеме айтып жатса, сен өз тіліңнен тауып жатсың олардың бәрін. Өйткені сенің де ешқандай бір ер азаматқа келіп сен мынандайсың, сен анандайсың деп қатын деп мысалы сөздеріңді ретсіз шаша беруіңе, ұлыңды шаша беруге ешкім саған рұқсат берген жоқ. Білмеймін, көрген нәрсемді айтамын, өйткені а сен көрген затыңды айтпауға тырыс онда. Жоқ, жанрға сұрақ, жанр енді айтып отыр ғой, сенің күйеуіңді бастамас бұрын сен өзің бастадың, сен қатынсың. Күйеуімнің не қатысы бар? Тоқта, тыңда енді. Менің күйеуімнің не қатысы бар, соны айтыңыздаршы. Мен просто соны сен біліп қой, жанр, шындыққа тура қарай алмайсың. Сен күйеуіңді бастамас бұрын сен қалай бастадың? Сен қатынсың бірдеңе, сонда орын бермегенге қатын қыл жібердің. Сен сол сөзді арғындатқан Мейірбекке айтып көрші, Мейірбектің намысы шыдай ма екен? Шыдамайды, ешқайсысы. Онда мен күйеуімді айтты екен, онда мен оның күйеуім туралы айтпаңдар бірдеңе дейді. Айтпаса десең айтпа, десең тиіспе, намысына тиіспе. Шаруам жоқ одан. Сенің сөзің, мен сен сияқты еркекке қатын демейді екенмін, түсіндің ба? Сен талай айтқансың. Мен айтқан жоқпын. Еркектер, тұра тұрыңдаршы, бірдеңе айтайын. Мына жақта айтып жатыр ғой, егер де ешқандай еркек саған қатын деген сөзге шыдамайды деп жатыр ғой, неге онда шыдап отыр бұл? Кім болып тұр бұл сонда? Кім болып тұр? Айтшы маған. Намысыз жермейді, намыс жоқ болып тұр ма сонда бұда? Қалай жауап берді? Жанрдың жанды теріне тиді. Вот, жауап берген сол. Үшінші адамды қосқан екен, онда мен де әке шешесін қосайын. Вот үшінші адам. Мен де әке шешесін қосуыма құқығым бар. Өйткені әке шешесін айтуыма бар. Баланың не үшін қатын сияқты, баласын не үшін қатын ұстап өмірген деп айтуыма болады. Мен намысыма тимейді. Өйткені маған ол ешкім емес, мен намысыма тимейді. Жынды емеспін, сен жындысың бұл жерде. Жындыхан деген атың бар ма бұл жерде? Тыңдай алмайды. Қарап тұрсаш, егер саған намысыңа тиіп ауыр сөздер айтып абыройыңды түсірсе жанр, сол кезде тиіс әке шешесіне, осыған ештеңе айта алмайды, себебі солай істеді. Сен оның күйеуі, Олжас сенің күйеуің туралы айтпас бұрын сен қандай сөздер айттың? Ешқайсымыз өйтіп айтқан жоқпыз, намысқа тиетін, сен қатынсың деп. Бір жерінен бар ғой, Құндыз, сендер былай да түсіріп жатсыңдар, былай да түсіріп жатсыңдар дей келе өзің де айтасың, иә? Егер мысалы бас жоқ көз жоқ бір әйел осылай жігіттің намысына жармасса, онда кәдімгідей бір сілкіп алуға рұқсат бұл әйелді деп.
қазір мысалы ол жас не деу керек? Мен мысалы қазір өзімді ол жастың орнына қойып отырмын да. Бір емес, сіздер қоясыздар ма Жанұр қазір студиядан шығып кетесің? Маусымның соңына, басына, іштеңеге қарамастан. Енді ғой бұл территорияға кірмейтіндей боласың. Қоймасаң қазір. Мен қазір өзімді ол жастың орнына қойып отырмын да. Және мысалы бір маған ешқандай тікелей байланысы, қатынасы жоқ. Екі, бір. Келіншек, әйел, қыз. Келіп менің ер азамат екендігіме күдік келтіріп отырса, күмән келтіріп отырса. Сөзді естімесе, әй сен неге үйтіп айтасың деген кезде, а деп айғайлап бастаса. Және бұл көріністің бары 19 миллион халықтың алдында болып жатса. Онда демек қазір ол жас сіздерге келіп кәдімгі беттеріңнен бір шапалақтан періп жіберсе кәдімгі рұқсат қой. Шахмыза ер азамат деп өзін атай алса, бұндай қылықтар істемейтін еді ғой. Енді өзің істеп отыр мысалға. Алдынан бір айтып атқан сөздерім мысалы, Шынар мен кеше ғана я мәселе туындаған өз, кеше ғана туындады. Кеше күнге дейін қанша нәрсе істеп тұрсады ғой бұл жігіт. Үміткер күтемін де тағысын тағы. Кеше ғана мына ортаға шыққан кезде Шынар қай орында отырды? Алдында мына жаққа отыра, екеуі ортаға шыққан кезде Шынар қай орында отырды? Мен бәлкім манипуляция жасап атқан шығармын. Сендердің естеріңде ғой, Шынар қай орындықта отырды? Шынар, сен қай орындықта отырып едің жалпы ортаға шыққан сайын? Осы орындықта отырдым. Ана орындықта отырдың, е? Неге бұл бүгін маңызды болып қалды? Шахмыза, дәл қазір екеуі бір студияда отыр. Бір студияда отырғаннан кейін қыз баласына ана орынды бере салуға болады. Төр ғой ана жер, төр. Болады, болады. Бірақ мысалы қараш, ортаға осымен 6 мәрте шықты делікші. 5 мәрте ана жақта отырғанда мәселе жоқ. Бүгін бір мәселе болып қалды ма? Бүгін соны сұрайық Шынардан. Шынар, неге нақты бүгін сен мына орындыққа отырғың келді? Сол орынға отырғым келді просто. Екеуінің араңда ол жайлы ешқандай әңгіме болған жоқ, е? Ол жас мен ана орындыққа барып қазір отырамын деп айтқан жоқсың. Енді ендеше ол жасқа не айта аламыз енді онда? Жоқ, ол жасқа айта аламыз. Мысалы, ол жасқа сен қатынсың ғой, еркек емессің дегеннің орнына былай түсіндіруге болады. Ол жеке. Ол жас. Мен емес мына қыз үшін күрес деп айтқан. Сен өзің барып күрестің. Мен емес Дастан екеуің мына жерде бет жырты суға дейін барыңдар деп айтқан. Сен өзің айттың. Мен емес мен мына қыздың көңіліне жету үшін бәрін жасайым қолымдағысын деп айтқызған саған. Сен өзің айттың. Ал енді қазақта сөз бар, сый қылсаң сыпыра қыл дейді. Қыз бірдемен дұрыс жасамапты, көзіңе шөп салыпты, не істесе оны істесін. Кез келген затты ер азамат басын бастады ма, соңына дейін жеткізу керек, содан кейін жанына жоламасаң өз еркін. Бірақ сен оған үміткер болған, ол саған үміткер болған жоқ. Жоқ әлде менің бірдеме есімде шығып кетті ме? Жоқ, Шахмырза, бұл жерде негізі маған орын беру аса бір қиын емес. Бізде болып жатқан оқиғалардан кейін мен да бергім келген жоқ. Болып жатқан оқиғалардың бұған қатысы жоқ. Факт қарапайым ғой. Сен ғой оны мен танысуды бастаған. Солай ғой. Иә. Онда немнеге қырсығы болды? Сен ғой бұл жақта мотиват, яғни себепші болып отырған сен ғой. Жарайды, Шахмырза, маған ол орынды ауыстыру қиын емес, негізі ауыса саламын. Бірақ деген кезде қиын емес екен, иә? Жігітке жетеді екен. Сәл аузыңа байқап сөйлеші, иә? Ласинаңды кеп шықпадың ба кешегі? Әне тағы басып. Қазір тағы осы тілінен табасың. Сосын отырасың, мені араластырмаңдар, күйімді араластырмаңдар. Тілінен тауып талай жігіттен айырмаңдар деп. Қош айналайын. Тілінен табасың осындай сөздерді. Маған қызық, Жандыр, сен қандай реакция күтіп отырсың жалпы ол жастан? Данияр, сен не істеу керек? Мен қазір таңғалып отырмын. Өйткені мен мысалы қазір шынымен де ол жастың орнында болсам не істер едім деп кәдімгі біртүрлі болып қалатын едім шынымен де. Жоқ, білмеймін, енді қыздармен қанша пікір таласқанын ешқашан ұтпайсың. Білмеймін, күлгім келіп отыр мына ситуацияға шын айтқанда. Құндыз, сен әрқашан да кеше мысалы кешегі тақырыпта сен ашуландың. Қыздарды кім қорғайды осы сәтте? Енді осындай ер жігіттің намысын түсіретін қыздарды қалай қорғайды ер жігіттер, айтшы? Жоқ, шын мәнінде мен мысалы Жанұрды қорғаудың өмір бойлы иммунитетін қазір Жанұр беріп тастаған сияқты.
Егер де мен ер азаматтарға қауіп болатын болсам, мынандай алып, мен бала мен далада қалмас едім. Ер азаматтар маған қауіп жасап кетті. Және де мен кінәлі емеспін. Және де басынан бастап бұны айқай қылмай-ақ, ер азамат басын егер бас жасайтын болса, ана жерге үндемей отыра салу керек. Егер де жаңа сен айтып жатсың ғой, әкешің тәрбиесі деп ше, тәрбие жайы мен саған қазір айтатын болсам, тәрбиенің бір жері, бір жерге шашылып қалады. Жағдайда деп айттым, мен сен тәрбиеңе ешқашан бір де сөз айтқан жоқпын. Мысал болды. Сен айттың, әкешің қатын қысып тәрбиелеген деп дұрыс па? Сен айттың ба сол сөзді? Қазір мен сенің тәрбиеңе әңгіме айтатын болсам, сен маған ренжисің дұрыс па? Тоқтай тұр. Бұл жерде үшінші адамды қоссам деген сияқты мысал болды. Сен соны түсін. Мен сенің ата-анаңа ешқашан тіл тигізген жоқпын. Бұл жерде ешқашан ешкімнің ата-анасына тіл тигізген жоқпын мен. Олжасқа бір ақылын айта салайыншы. İt seni kelip kapsa sen itte kapaya koy. Kerek emes. Ne istiyorsun onun derecesini sürüp onun senin tarbiyesini tiysin. Sen sonda beni it deyip dursun be? Sonda sen beni it deyip dursun be? Sen özün üç ret it bolup kalgan joqsun ba? Özüne qarap almaysın ba? Men ağzımdan janır it dedim ba? Joq, bul misal. Bul bar närse, xalqta aytılgan närse. İtte kelip tüsteme dep aytadı solay. Sen özün men küçük bir dinge dep bayda oqırmandar ba? Ne debedin? Körermendir itler debedin ba? Küçük debedin ne debedin? Qoşu Jaŋalxan qoya salşı. Ақыры тәрбиеге келіп отырмыз. Мысалы, ситуацияға қарайықшы, мысалы, Жанұр, сенің де бала өсіріп отырсың, ол да біреудің баласы, оның да анасы бар. Сенің де балаң бар да, мысалы, балаңа айтылған кезде сен қандай ситуацияда боласың? Сол ойланып қарашы, сен кішкене болсың. Одан кейін құнды саған айтарым, постоянно ер азаматтар түсіріп отырасың, жарайды. Сенің бет-әлпетіңе, жеке басыңа өткен кезде кәдімгідей жылап шығасың. Қазір сен жеке басыңа өтіп отырмын деп ойламайсың ба осы ситуацияда? Постоянно сен как будто бір жігіттен таяқ жедің ба? Сен значит басқалардан кегіңді алуға тырысасың постоянно. Неге? Өйткені сол айналада қоршаған жігіттердің бәрі соларға бір-біріне ұқсап тұр да, бір айырмашылық көріп тұрған жоқпын. Біреуің бір ерекшеленіп отырған ешқайсың жоқсыңдар. Мына Даниярға жауап бере кетейінші. Кешегі ситуацияда мен басқасынан күтпесем де сенен негізінде жігіт тарапқа бірдеңе айтама деп күткенмін ғой. Соны үйге барып ойландым, неғып Данияр ештеңе айтпады деп. Хотя өзден де сондай басында өтіпті ғой екі қызбен ойнау. Сол себепті үндемей қалдың ғой деймін, өзің кінәңді түсініп негізінде. Жоқ, өзгердім мен, Құныс ханым. Переживать етпеңіз ол. И және де айтып отыр да мен сенің қызды қайтып қорғаймын деп отыр ғой маған, я қорғамай ақ қой. Жарайды, енді вообще қыздарға айта кетейінші, Құныс ханым. Мысалы, сендер әрқашан да осындай көп, осындай тақырыптарды көп ашасың, Құныс. Жалпы сен басқа қыздарға енді ашпағанда қайтеді, Данияр мысалы, кеше рас қой, бір жанға біреуің ләм-мим деп ауыздарыңды ашып әңгіме айтпайсыңдар. Осы жерде әділет мысалға Құндызды қалай жылатқан кезде, ол кезде де ешкім әңгіме айтқан жоқ. Содан кейін сондайдың барлығын көріп бітті, ойында сондай дүние қалыптасып кетеді. Бізді қорғайтын ер азамат жоқ деген ой қалыптасып кетеді. Мына жерде мысалы қазір Құндыз бәлкім ашша айтты, Жаннұр езіп айтты, және мына жерде тіпті менің қатысым болмаса да мен жилкеніп отырмын да ана әңгімеден. Және бұл әңгімені айтып отырған әйелге мына жерде білмеймін қандай механизм бар, не істеуге болады? Өйткені бұны бірдеме қып тоқтату керек. Бұны физикалық түрде ғана тоқтату мүмкін, бірақ сен өзіңнің дәрежеңді түсірмей, еркек қалпыңды сақтап қалуы мүмкін, сақтап қалғың келеді. Басқа жолмен бұның тоқтайтын түрі жоқ, сонда не істеу керек? Және келеді де, сендер мені қорғамайсыңдар, қалай, не үшін қорғай? Қауіптің өзі сен болып тұрсың ғой, сен кімнен қорғаймыз? Мен айта кетейінші. Азаматтар ешқашан қыздар қорғамаған, ондай болмаған. Ер азаматтар деп сөйлейсіңдер сендер. Ең үлкен қателіктер. Жоқ, Шақмырза кеше де айтып отыр. Ол ер азаматтардың ішінде сенің ұлың да сенің әкең де бар. Ер азаматтарда. Демек сенің әкең де сені ешқашан қорғамаған. Ұлың да ешқашан қорғамайды. Соған қол қойып отырсың, е? Қорғамайды неге? Ол да ер азамат. Мен ер азамат қой. Мен 18 жасымда қандай қыз болдым, қазір қандай қызбын? Ең бірінші мені ер азамат қой. 18 жасындағы халқыңа қайтып келесің ау. Жандар мен қазіргі жанр салыстыруға ешқашан келмейді. Өкінішке қарай. Және Құндызды да. Бұл жерде бір тараптыкі нақты дұрыс, бір тараптыкі дұрыс емес деп те айта алмайсың. Құндыз бен Жаннұрдікі
Жаннурдың сен қатынсың деген сөзіне дейін барлығы жалпы дұрыс болған. Құныз айтады. Бізде әйелдік қасиеттер мүмкін аз болып кеткен шығар. Сіздерге еркектік қасиеттерді көрмей жатырмыз. Соңғы кездері ренжіп те жүрмін. Бір ер азаматтарға деп YouTube арнасында айтыпты. НТК арнасының да көрермендеріне бір қайталап жіберсең болады. Негізінде енді қазір бүкіл Instagram желісінде тарап отыр ғой, мен еділмен тілесуім деп айтасың, еркекпен тілесуім. Мына жақта сол кезде еділмен кеудемнен итеріп жеген кезде Сафин Даниярдың өзі артымда тұрды да, қарап осыны көрді негізінде. Бірақ та бір ауыз сөз айтпады ғой Еділге. Айтуға да міндетті емессің, Данияр, түсінемін, бірақ дегенмен де менің мінезімді сен өте жақсы білесің. Ошақта отқандардың барлығына қараған кезде 2 жылдық. Мен бекерден бекер ашуланбаймын және де Еділдің алдына барған кезде менде маған абырой емес қой, азаматпен тілесу ғой, мысалға. Мен айттым, Сәулені шақыр деген кезде шақырмады. Өзі менмен Сәулені жақтау арқылы менмен әйел азаматымен қайтсам екен тілесіп тұр да өзі. Сол себепті де мен де оған қалып сөйлейтінді білесіздер. Кеудемен итерілді. Оны мен ұру деп қабылдаған жоқпын. Эфирға шығып, Олжас құсап мен ұрды деп айтқан жоқпын. Дұрыс па? Кеудемнен неге итерді? Өйткені ары тұрып сөйле деген мағынада деп түсіндім мен Еділ. Бірақ соны мысалға Данияр көріп тұрды ғой, үндеген жоқсың ғой. Сол секілді болып тұр ғой бұл жерде. Өтірік соқпа. Итерген сәтте мен болған жоқпын. Басында екеулерін ажыраттым. Жарайды, енді сен өз көзқарасында болдың ғой. Мен арт жағында тұрып ажыраттым екеуін. Екеуі тоқтамады енді. Бір-біріне ит секілді талап. Итерген кезде мен болған жоқпын дәл сол сәтте. Мен айта кетейін, Шақ Мырза жа YouTube-та да айтып жатырмын да. Құндыз да кешеден бері айтып отырды, еркек емессіңдер, анау мынау. Мысалы, кешеде айтып жатыр да, Біржан. Мысалы, кешегі ситуацияны қайтадан келейікші, Біржан. Кеше Біржанмен мысалы, мен или Данияр или там осы жерде отырған еркектердің қайсы бірсін барып төбелесті делікші. Төбелесті. Төбелес соңында болды. Еркектер енді ары кетсе жарты сағат қой, жарты сағаттан қол ұстасады ары кетсе. Бірақ төбелес болғаннан кейін тура осылай кешегіндей ситуация әннен қайтадан баратын еді. И бұл жерде кім жаман, еркек жаман, просто бір жанға как жынды адам болып қаласың, и өзіңмен өзің бір не болып қаласың да, андай бір жек көрінішті болып қаласың. Мысалы, одан Анел бас тартты ма? Бас тартқан жоқ. Ары қарай танысатын ба еді? Я танысатын еді. Яғни ештеңе шынымен де өзгермейтін еді. Жоқ, бұл жерде төбелесу емес, жай ғана осы жерде орында отырып болсын. Брат, сенікі дұрыс емес болды. Не істедің? Мынау жасаған дұрыс па деген сияқты кішкене бір спрос алу керек еді. Және де жаңағы еркек еркек емес болып кетті деген тақырыпқа келетін болсақ, қыздар біз өзіміз алдымен қыз болып жігітке еркелеп өзімізді қорғауға сондай нәрсені жасамасақ, жігіттер бізді қорғайды деп айта алмаймын. Негізі ол ситуацияға байланысты адам өзі сөйтіп өзгеріп соған келу керек. Иә, бәрін тоқетері шығарып тастады шынымен. Бұдан артық не айта аласың шынымен? Жақымыза оны YouTube желісінде өзіміз де айтып отырық қой, бағанада айттым ғой мен. Қыз оны айту бір бөлек. Мысалы қараш, жігіттер қыздар ашығын айтайықшы мысалы. Құндызға қараңдаршы. Құндызға қараңдаршы. Дұрыстап қараңдаршы Құндыздың әрекеттеріне, жүрісіне, тұрысына. Қалай мысалы өзің қамтамасыз етіп жатқандығына, өмір баянына қараңдаршы. Қорғауға мұқтаж қыз адам тіршілікке ұқсай ма? Мен ойлаймын да, яғни бір қорғау деген дүние қашан мысалы, мына жерде мысалы бір кішкентай мысалы бір жаңағы кімді біз мысалы бір кішкентай қоянның көжегін мысалы біреу мына жақтан шығып атса, біреу мына жақтан түртіп атса, барып түй жаным ау деп ананы қорғағың келеді. Иә, өйткені қауіп бар оған төніп жатқан және ананы қорғағың келеді. Ал енді елестетші мысалы бір үлкен бір төбет жаңағы қасқырды мүжіп жатыр. Бейшара қасқыр ана жерде қыңсылап өлейін деп жатыр. Ана төбет мына қасқырды мүжіп жатыр да, бүйтіп қарап неге мені қорғамайсың дейді анау. Кімді кімнен қорғау керек деп ойланып қаласың. Ондай ондай әйелдер ұнайтын ер азаматтар да болады ғой негізі. Құндыздың да бір теңі бар ғой. Бірақ ондай еркектер қорғау үшін бармайды ол әйелге. Қорғаны болу үшін барады, яғни ол әйел. Бұл жерде енді Құндыз Олжасқа сен неге мені қорғамадың деп мысалға нетіп мұңын айтып жатқан жоқ қой. Шынарға орынды неге босата салмадың деп айтып жатыр. Мен бір мысал келтірсем бола ма? Мысалға Мәриям, ренжімеші, сені мысалға келтіргім келіп тұр. Өте нәзік, әйелдік энергетикасы деген тасып жатыр бойынан кәдімгідей. Иә, артық кәдімгі ер азаматтың бетіне тіке тұрып шаппайды, артық сөйлемейді өзімен өзі. Бірақ кезінде мысалға 5 маусымда болды ғой, ер азаматы мүлдем қорғамаған, мүлдем қорғамақ түгілі өзі атака жасады ғой талай рет осы жерде ортада отырып мысалға. Содан кейін әйелдер не істейді?
мықтырақ болады, одан да мықтырақ болады, тағы бір эксперимент болады, одан да мықтырақ болады. Содан кейін жаңағы не дедіңіз, бірдеңе мүжіп атқан қасқырға айналады. Әйел адам мысалға Құндыз осындай болып туылды ма? Жаннұр осындай болып туылды ма мысалға? Жоқ, бір жағынан Камила ханым. Өмір осылай алып келді. Онда ер азаматты таңдайтын өз деген жалпы көп нәрсе болды ғой ситуация, бірақ мен одан әйелдігімнен айырылып қалған жоқпын. Мен наоборот одан сайын нәзік болдым. И маған мен Даниярмен жүрген кезде өте қатты қорғады. Мен Данияр, мен кәдімгідей өзіме бір Енді қарашы мысалға, сен бір ауыр арақатынастан шықтың да, бір жақсы арақатынасқа тап болдың. Сол қайтадан сенің кәдімгідей жараларыңды емдеді, бұрынғы Мәриям қалпына алып келді. Және ал Құндызда болған жоқ шығар мысалға. Қызығы, қызықтыру факторы бойынша абьюзер болған жігіт көбірек есінде қалды. Ал қорғаған Данияр енді... Ол әңгімеде бітті, Даниярға көп рахмет, қандай сағыныш жоқ деген сияқты бұны аяқталып отыр. Өйткені дұрыс айтады Мейірбек, айтқысы келіп отыр. Қыздар өз таңдауларын ғой бұның бәрі. Иә, мен негізі соны айтайын деген. Мысалы қараңыздаршы, Мариям демей қоямын, бірақ та қыз өз ол арақатынасын таңдайды, жігітті таңдайды. Одан кейін неге ол өмірге ренжулі болып жігітті жайлы ойын ауыстыру керек? Ол қыздың таңдауы, мысалы ол қызды ешкім зорлап, ол абьюзерге қосқан жоқ қой. Және де Еділ мен Құндыздың ситуациясында Еділді керісінше қорғаған келіп кетті. Шынымен ана жақта Құндыз деген сен басын жұтайын дедің ғой негізі. Шын ғой, бірақ ана жақта мен Еділді қорғағым деп кетті. Білмеймін, ана жақта Еділді аяп кеттім ғой. Негізі мысалы қараңыздаршы, Құндыздай қызды қорғағың келмейді, бірақ та мысалы Ботаны мен қорғайтын, бірақ та никак Құндыз емес, өйткені Құндыз любой адамның басын жұтатын адам ғой бұл. Шахмырза, мен бірдеңе айта кетсем болады ма? Және бұл жердегі фактор, қараңдаршы, сендер мысалы айтып отырсыңдар ғой, ара қатынастағы қорғау мәселесі бойынша, иә? Бірақ мысалы Құндыз, мен бәлкім бірдеңе білмейтін шығармын. Олжас сенің жігітің ба? Жоқ. Бәлкім Жандыр екеуі үйленейін деп жатқан шығар. Тоже жоқ. Бұл жердегі қоғамда, мысалы қараш, саған ешқандай байланысы жоқ үшінші бір мысал. Міне, ортада жүр. Және сендер белгілі бір шекаралардан асып, сен қатын, құсып жатсыңдар мына жерде. Үйленейін деп жатыр ма екеуі? Жоқ. Қоғамдағы кез келген біреу, иә? Бірдеңе айтайыншы. Мысалы қараш, автобуста келе жатсың. Кеше ортада отқан бір жанға сөйлемедіңдер деп ренжідік қатысушыларға. Бүгін неге сөйледіңдер деп ренжіп жатырмыз. Жоқ, сөйледіңдер. Мысалы қараңызшы, қоғамдық көлік, автобуста кетіп бара жатсың, иә? Бір бала белгілі бір екі қабат әйелге орын бермейді. Ал бермейді ал. Сол кезде мысалы бір ер азамат тұрып, ей бауырым, сенікі болмайды, тұр деп айтуына болады. Немесе міндетті түрде мысалы Жаннұр сияқты біреу шығады. Сен қатын, анау, мынау деп. Оның түбі не болады? Жоқ, Шахмырза, бұл Жаннұр Олжасты қазір көріп айтып тұрған жоқ қой. Олжастың бұрын жасаған іс-әрекеттерінің барлығын жиынтығын қорытындысында міне бір аптаға келген кезде Жаннұрдан осындай лава шығып жатыр. Сол менде эксперимент барысы. Олжас қазір қайда отыр? Жаннұр, Олжас қазір қайда отыр? Иә, бірақ иә. Сіздің сөздеріңізден кейін. Бірақ менің сөзім қандай болды? Ей, сен ақымақ, тұр, оңбаған деген жоқпын ғой, иә? Олжас, сен өзіңнен ғой күрескен, иә? Кішкене соңына дейін жеткіз. Бас тартсаң да өзің бас тартасың, бірақ соңына дейін жеткіз деген бір ақ ауыз, айналайын деген бір ақ жылы сөз. Кешіңіз, қарсы шыққан деп санамаңыз, бірақ айтып отырсыз ғой жаңа, енді құсып жатсыңдар жаман сөз деп. Құсуға саусағын тығып жатқан өзі ғой, қарап тұрсаңыз бұл. Отырып алып мына жақта біздің айтқан сөзімізде қырсық бал, қыз ба не қырсығатын? Келебезденіп отыр ғой мына жақта, назданып, келебезденіп, обиженный ребенок болып, зачем? Тұрып отыра салсаң ештеңең кетпейтін еді, Олжас шыны керек әңгіме бұдан шықпайтын еді. Өзі қылықтарымен істеп алады да, одан кейін ренжіп отырады, маған анау қатын деп айтты деп. Жоқ, жалпы негізі адам баласы туылған кезде мінездерін бөліп алмайды ғой. Қырсықтық тек қана қызға, анаған балаға деген сияқты ше. И содан кейін мен Жаннұрға айта кетейінші, жаңағы үшінші адамды қосқаным, я шынымен де ағаттық кетті, мен кәдімгідей басым істемей қалады. Сол кісіден шынымен де шын жүрекпен кешірім сұраймын. Содан кейін Жаннұрдың да менің әке шешеме айтылған артық сөздер болды, сол үшін кешірім сұрасын. Немесе мен де ол кісілерден Жаннұрдың әке шешесінен кешірім сұрайтындай қазір сөздерді айтып қоюым мүмкін. Мен сенің әке шешеңді мысал ретінде қосым. Егер мен солай айтсам, үшінші адамды мысал ретінде кешірім сұра онда. Мысалы кешіріңіз, мысал ретінде кешіріңіз. Менің мысалым үшін кешіріңіз. Менің мысалым үшін кешіріңіз. Осындай баланы тәрбиелеген үшін өте көп рахмет. Тәрбие жайлы айтайық онда. Кешірім сұрадық қой, не? Бірінші өзің бастадың ғой барлығын. Мен кеуімді қосып. Қалай не үшін ерегесе отырса? Жоқ, не үшін ерегесе отыр да? Ерегесетін ешқандай негіз жоқ па? Жоқ, енді кешірім сұрады ғой, болды ғой енді. Қалай кешірім сұрады? Кешірім.
Осындай ұл тәрбиелегеніңіз үшін көп рахмет. Яғни бұл жерде енді рахмет айтып отырмын. Сарказмның түп нұсқасы емес пе? Бұл саф түрде көргенсе емес пе? Шақырса, егер де мен білмеймін, жандырды қолдаймын. Осындай міне мен айтайыншы, осындай қатын сияқты ұл деген сияқты бірдеңе айтатын болсам, осындай жаман ұл деген сияқты бірдеңе айтатын болсам, вот әңгіме айтыңыздар. Бірақ осындай ұл тәрбиелегеніңіз үшін рахмет. Бұның ниеті бар. Мен айтқанды білмейсіздер. Сен бағана айтқан кезде қалай айттың? Мен кешірім сұрасам да мен кінәлімін. Жақсы, әйелдер кінәлі ғой барлығына. Әйел болып мен кінәлі бола салайыншы. Бүткіл ер азаматтардан кешірім сұраймын және де ер азаматтар мен кінәлімін барлығына. Жарайды, Шақмырза, Жаннұр мен ары қарай шынымен де ұрсысым келіп отқан жоқ. Вот, красавчик. Мен жан жоқ, жан жоқ просто мынандай да айттыңыз ғой. Өзінің тәрбиесіне қалдырдым. Я, өзінің яты білсін. Және кім-кім құнды сен білуің керексің ғой, жылы-жылы сөйлесең деген мақалдың соңында. Кез келген адамды жылы-жылы сөйлеп, кейде мысалы сендер қатты айтып, нәтижеге жете алмай жатсыңдар. Құнды сен еркектер майдаланып кетті деген ұраңды қанша жыл болды айтып жүргеніңе? Ең қызығы майдаланып кетті деп айтып, өзіме майдаланған еркектер жолығып жатыр. Сол, демек, тактиканы өзгерту керек. Демек, тактиканы өзгерту керек. Ойланам Шақмырза. Бәлкім майдаланды деген сайын майдаланатын шығар олар. Қайдан білесің? Кішкене мінде біздің еркек десең ірілінетін шығар сол. Мүмкін біз орнымызды білмей майдалап атқан шығармыз Шақмыз. Майдалап атқан өзіміз негізі. Бір қызығы еркектер өз құқығын жақсы қорғап алады да, бірақ әйелдер, әйел адамдар өз құқығын қорғай алмай қалады. Өткен еркектер мұрша бермейді оған. Мен осы күнге дейін көріп келе жатқаным осы. Мен честно әйел адамдарға өз өзін қорғауға ешқашан мұрша бермеген. Әлі күнге дейін осы күнге дейін көріп келе жатқаным әйел адам күнәлі. Бірақ ер адам өз өздерін ақтап алады қалай да болсын. Соңына дейін баратын маған сол обидно вообще. Ал енді мынандай сұраққа жауап берші Жандыр. Мен саған тиісейін деп жатқан жоқпын, бірақ бір мысалға маған жауап берші әйел адам ретінде. Кеше Біржанның әрекетінен екі тарап зардап шекті, иә? Жаңылхан және Анель. Анель мына жерде сен сияқты жылады. Сен не істеп жатсың менің тағдырыммен? Сен неге мені ойыншық қылып жатсың деді, иә? Жаңылхан да түсініксіз, қалай сонда мен мынандай жағдайға қалай түстім деді, иә? Содан кейін сендер біз бірдеме айтпадық деп ренжідіңдер. Ал түбіне келгенде енді нәтиже шығару керек қой. Жәбірлеуші тарап тұрды да айтты: "Анель, мен сенімен ары қарай ойнағым келеді" деген кезде Анель жарайды, кеттік ойнайық деді. Дұрыс па? Ал енді осы тараптан түсіндірші маған әйел ретінде. Анельдің логикасын түсіндірші маған. Енді әйел жақсы көріп қалған үшін кінәлі емес қой. Қыздар, не үшін сендер өз өздеріңді еркектің алдында төмен түсіресіңдер? Мен сендер вообще түсінбеймін. Осы күнге дейін кім кінәлі? Әйел кінәлі. Не үшін олай жасайсыңдар? Неге соған повод бересіңдер? Не үшін Анель сияқты адамдар көп? Вообще түсінбеймін. Шақмырза, вечно осылай қыздар жылап отырады. Байға тисе де қыз кінәлі, қайтып келсе де қыз кінәлі. Не үшін ол түсіне алмаймын мен. Ал енді екінші сұрақ келтірейінші саған, мысал келтірейінші, саған қатысты емес екіншісі де. Бір қыз бар, бір жігіт бар. Қызды ел алдында екі мәрте қайтарады, тоқал алам дейді, үйтеді, бүйтеді. Білгенін жасайды, қыз кешіріп жүре береді. Содан кейін ол қыздың мүддесін қалай қорғайсың, егер өзіңмен өз бәрін кешіріп жүретін болса? Айтшы маған. Болды ғой сенің көз алдыңда бұндай мысал. Міне есіне отырайын жаңа. Болды ғой. Есіне отырайын. Ойлаймын, ер адамдар қызды сыйлап үйренсе екен. Бірақ менің басты талабым сол. Қызды сыйлап үйрену үшін сыйлау талабын қоятын кім бұл жерде? Қыз. А неге қоймайсыңдар соны? Мен маған сол қызық. Әй. Бұл қыздардың арасында өзім жоқпын. Мен кешір деген сөзіңнен шаршадым. Маған іс қажет. Мынаны дәлелдемегенше мен маңын түгіл шаңыма жолай алмайсың. Иісі мұрныңа келмейді мен. Болды. Шаршадым деп айта алмайсыңдар ғой сендер. Өйткені қыздар жүрекпен жақсы көреді, жақсы көргеннен кейін жасайды сондай. Шақмырза, негізі біреуге талап қоймастан бұрын әр адам өз өзін сыйлау керек, содан кейін оны басқа біреу сыйлайды. Олжасжан, қараш, сен мысалы қазір өте қатты Шынарға ренжулімізсің. Яғни ойбай-ай, ол Дастанмен кездесуге барып қойыпты ал. Ақиқатын айтайықшы, сенің бұл таныстықта жасаған бірде бір қателігің, ағаттығың болған жоқ? Сенің жалпы бұл таныстық сыртында да, жалпы танысу философиясына жасаған бір қастандығың болған жоқ па өміріңде? Адам деген окей, өзі талапшыл болу керек, бірақ мен де бұндай дүниелерді істеп едім кезінде деген сияқты бір фактор жоқ па сенде? Иә, Шақмырза, енді
Өмір болған кейін қателіктерден тұрады ғой. Сол нәрседен кейін. Демек тура сондай қателіктерді тура сен сияқты бәлкім қыздар жасаған шығар. Бірақ... Және сен оны түсінуің керексің. А, бұл да мен сияқты қателесіп жатқан біреу деп. Иә, жалпы мен бұл жерге танысты тоқтатам деп кеп тұрған жоқпын, но бірақ енді екеуміздің арамызда болып жатқан нәрсені ортаға шығарып, и ақ қарасын анықтау мақсатында да бұл нәрсені. Ал сен қырсығу жолын таңдадың. Ал нәтижесі не болды? Мен айта кетсем болады ма? Мен айта кетсем болады ма, Шақ мырза? Бұл жерде енді кешегі Дастанмен кездескенім, оның барлығы әрине дұрыс деп есептемеймін, дұрыс емес дүние. Таныстықты тоқтата салып, ұрсып, ештеңе мән-жайды шешпей жатып кетіп қалғаным, енді ол изменаға жатады деп ойламаймын, бірақ менікі бәрібір дұрыс емес болды. Қандай мақсатпен барсам да қызғану. Иә, қызғану, қызғандыру үшін барсам да жаңа айттыңыз ғой арам ой деп, сондай ой болғаны үшін әрине менікі дұрыс емес. Сендерде екі жол бар, достар. Бір-бірлеріңе қырсыға беру, қырсығу жолдарын таңдасаңдар, онда оның бәрі бір түбі нәтижесі екі бөлік кетуге шығады. Басқа жолы жоқ. Просто немесе отырып дұрыстап сөйлесу. Әй, сен неге бұлай, мен неге бұлай? Давай ортақ бір жолды табайықшы деген. Оның екі түрлі нәтижесі болуы мүмкін. Дос болып қалуларың мүмкін. Шын мәнінде көрген кезде бір-бірлеріңнен жиіркенбейтіндей бір адам болуларың мүмкін. Немесе ары қарай таныстық жалғасуы мүмкін. Қайсын таңдайсыңдар? Шақ мырза, негізі бұл жерде қателік екі тараптан да болып жатыр ғой. Мен де енді жігіт болған соң бәрібір өзімнің адамымды бәрібір де қызғану болады да, ол кез келген жігіттің басында болады. Қызғана бер. Иә, содан кейін енді менде де бұл қызғаныш ашуланып тұрған кезде сәл артық кетіп қалатын жерлерім болады, ауыр айтып қоятын жерлерім болады. Сол өзімнің қателігімді түсініп те негізі кешірім сұраймын ара қатынастағы. Демек сендер сөйлесу жолдарын таңдадыңдар. Демек бір-біріне қимастық деген сезім бар сияқты. Жарайды.